Ассаламу алейкум, құрметті көрермен, тікелей эфирде ақпарат, студияда Дархан Рахымжан. Бүгін табыс туралы декларацияны тапсыратын соңғы күн. Ел бойынша 300 мыңға жуық адам өз есебін тапсырмаған. Қаржы министрлігі хабарлаған болатын. Бүгін 250 және 270 формасы бойынша декларацияны тапсыру мерзімі аяқталады. Халық есебін egov.kz есалық азамат egov mobile арқылы тапсыра аласыздар. Салық декларациясын бизнесмендер, заңды тұлға, құрылтайшылар мен жұбайлары тапсырады. Салық органдары алдымен ескерту береді. Оны елемеген жағдайда 5 айлық есептік көрсеткіш, яғни 580 теңге көлемінде айыппұл салынады. Өзгеде ақпара. Қарағанды қаласының орталық саябағында адамдар мінген аттракцион құлап, екі адам зардап шекті. Құлаған кабина ішінде отырған анасы мен баласы дәрігердің көмегіне жүгінген. Аттракцион жеке кәсіпкерге тиесілі. Жауаптылар мамырда аттракцион техникалық сараптамадан өткенін айтуда. Қазір құқық қорғау органдары болған жайтқа байланысты тергеп тексеру жұмыстарын бастады. Түркияның Сакария аймағында макарон өнімдерін шығаратын фабрикада алапат жарылыс болып, бір адам қайтыс болды. Тағы 30 адам жараланған. Жарақат алғандардың көбі жарылыстан кейін шыққан өрт кезінде күйік шалғандар. Олардың ішінде 3 өрт сөндіруші де бар. Түркияның денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша жараланғандардың екеуінің жағдайы мүшкіл. Зардап шеккендердің бірі әкесімен бірге жұмыс орнына келген 12 жастағы бала екені анықталды. Әзірге жарылыстың неден шыққаны нақты белгісіз. Бір анығы, жарылыс фабриканың диірмен бөлімінде болған. Қазір фабрикадағы өрт сөндіріліп, қирандылардың орны тазаланып жатыр. Дәлі басым мәнсіплары. Макарон өнімдерін шығаратын фабрикадағы жарылыс кезінде ғимарат ішінде 59 адам болған. Олардың бір бөлігі жарылыс ұшағына жақын жерде болғандықтан көпшілігін күйік шалған. Жараланғандардың барлығы дереу ауруханаларға жеткізілді. Жеңіл жарақат алған 5 адам үйлеріне жіберілді. Жарылыстың себебі әзірге белгісіз. Тиісті органдар қазір тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Орталық Еуропада Борис дауылы келген тасқын күшейе түсті. Бірнеше елді жайлаған табиғи апаттан 8 адам қаза тапқан. Алтауы Румыния азаматы. Австрияның астанасы Венаның айналасы апат аймағы деп жарияланды. Азаматтарды құтқару барысында өрт сөндіруші қаза тапқан. Бұған қоса нөсер жауын кезінде мыңдаған қарлығаш қырылып қалды. Олар толассыз жауыннан азық таппаған, әрі суықтан өлген. Чехия мен Польшаның халқы болса 30 жылда болмаған су тасқынына куә. Мыңдаған тұрғын қауіпсіз жерге көшірілген. Жүздеген адам электр жарығынсыз қалды. Үздіксіз нөсер жауып, тасқын жүруіне климаттың өзгеруі себеп. Ғалымдардың айтуынша, мұндай құбылыстар жиілей түспек. Атом электр станциясын салу Қазақстандағы электр энергиясына сұранысты қанағаттандырып, елдің көміртектен арылу процесін тездетуге септігін тигізеді. Брюссельдегі дипломатиялық әлем басылымының жоба жетекшісі осылай дейді. Альберто Тюркстраның пайымынша, атом энергиясының дамытуы елдің жасыл экономикаға көшуіне септігін тигізеді. Сарапшы жолдауда сандық технологияны жасанды интеллекті дамытуға басымдық берілуі құптарлық дейді. Сондай-ақ шағын және орта кәсіпкерлікті өнімді қолдау, көлік дәліздерін дамыту Қазақстанның әл-ауқатын арттырады деген пікірде. Қазақстан экономикасы соңғы жылдары қарыштап дамыды. Жолдауда президент экономика өскен сайын әлеуметтік теңсіздік азайып, байлық ел игілігіне жарауы тиіс деп қадап айтты. Шағын және орта бизнесті дамыту үшін финтех тәсілдерін пайдалану қажет деді. Мемлекеттік қызметті цифрландыруды күшейтуді тапсырды. Бұл ресурсқа негізделген экономикадан білімге негізделген экономикаға көшуді тездетеді. АЕС салуды қолдау жөндегі халықтық штабтың ресми сайты іске қосылды. Жаңа портал aes2024.kz деп аталады. Сайт жаңалықтар атом энергетикасы туралы және АЕС салу бойынша секілді 3 негізгі айдарды қамтиды. Жаңа портал еліміздегі атом энергетикасының даму перспективаларын жан жақты түсіндіруді мақсат еткен. Жалпы әлемдегі атом энергетикасының тарихы, атом электр станцияларының саны, оларды салудағы халықаралық тәжірибе және қауіпсіздік стандарттары туралы ақпараттар толық қамтылған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы маймыл шешегіне қарсы вакцинаны мақұлдады. Дәріні даниялық компания жасап шығарды. MVABN вакцинасы 18 жастан асқан адамдарға 4 аптада 1-2 инъекция түрінде егіледі. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, бір реттік доза маймыл шешегінен қорғауда 76%, ал 2 доза 82% тиімді деп бағаланған. Айта кетейік, Африкада маймыл шешегіне шалдыққандардың саны 23 мыңға жуықтады.
Ақтөбе облысының Ойыл ауданында тасқыннан зардап шеккен 16 отбасы баспаналы болды. Ақкемер ауылының тұрғындарына жаңа үйлердің кілті табысталды. Кілт тапсыру сәтінен бұған дейін аудандағы Ойыл, Кемер, Бестамақ және Қаратал елді мекендерінде 143 үй пайдалануға берілген еді, ал бүгін ақкемерліктерде қоныс тойын тойлап жатыр. Аумағы 80 шаршы метр болатын 3 бөлмелі баспананың әрқайсының құны 28,5 миллион теңге. Инженерлік желілер түгел тартылған, құрылыс барысын тұрғындардың өздері бақылады. Ауылдық жерде тұрғасын ағайын тума көп. Содан бір залымыз бар еді, ол дейтін өйіміздің ойымыздан шыққан жоқ. Содан мына екі бөлмені біріктіріп, осындай бәрі осы не істеді, адамдар бәрі ұйымдастырып, осындай бөлмені алдық, зал қылып. Бәріне де көңілім тұрады, бәріне де ризамын. Жігіттерге салып атқанда бәріне қарап тұрдым. Тұрғындарға демеушілер есебінен тұрмыстық техникалар табысталды. Жалпы аудан бойынша 328 үйді су басқан болатын, оның 307-сі жарамсыз деп танылды. 21 баспана қайта жөнделсе, 135 отбасыға дайын үйлер сатып алынды. Ауыл ақсақалдар төрағасы бар, бәріміз келіп ауыл тұрғындармен кездестік. Суға кеткен үйдің бәрі өзеннің жағалауындағы тұрғын үйлер еді. Ол жерден қайтадан үй салудың қажеттілігі болмады, сондықтан тұрғындардың өзінің өтініші негізінде ескеріліп, сол тұрғындардың өтінішін ескере отырып, осы жерден жер таңдап, жаңадан пайдалануға осы жерді бердік. Алматыда киіз үйдің құрылымы, бөлшектерінің жасалу жолдары туралы жан-жақты жазылған киіз үй кітабы таныстырылды. Туындының авторы қолөнер шебері Бұлбұл Кәпқызының сөзінше, жинақта қара шаңырақтың мәдени, рухани әрі ғылыми, философиялық мән маңызы көрсетілген. Кітап қолөнершілер мен жалпы оқырман қауымға арналған. Тұсаукесерге жиналғандар автор қолөнер туындыларын жасауда жинаған тәжірибесімен бөлісті. Әрі киіз үйге қатысты түрлі сауалдарға жауап беріп, пікір алмасты. Мен бұл кітапқа өзімнің барлық жасап жатқан сол киіз үйдің барлық дүниесін көрсеттім. Бұл жерде не маңызды? Ең маңыздысы қазақтың бүкіл мәдениеті, бүкіл өнері осы киіз үйге сыйып тұр. Киіз үйдің ішіндегі барлық дүние қазіргі қазақтың барлық ұлттық өнері және қазақтың мәдениеті. Әзірге осы, алда ауа райы мәліметін көріңіз. Армыстар, студияда Аяжан Баубек қызы, назарларыңызға дүйсенбі 16 қыркүйекке арналған ауа райы болжамын ұсынамын. Солтүстіктің басым бөлігінде күн құбылмалы, Петропавлда күндіз плюс 16, түнде плюс 9, Қостанай мен Көкшетауда түнде 2 аймақта да 8-10 градусшылы, күндіз Қостанайда 21, Көкшетауда 16 градус нөлден жоғары. Павлодарда күндіз нөлден 15, түнде 7 градусшылы болады. Орталықта күн ашық, ауа температурасы Қарағанды мен Жезқазғанда күндіз плюс 18-21, түнде Қарағандыда плюс 8 градусты, Жезқазғанда 10 градус жылыны көрсетеді. Шығыста жаңбыр жауы ықтимал, Семей мен Өскеменде күндіз 18-17, түнде 8-7 градус жылы болады. Батыстың басым бөлігінде күн ашық, Орал мен Атырауда сынап бағанасы күндіз 25-26, түнде Оралда 10, Атырауда 14 градус жылыны көрсетсе, Ақтөбеде күндіз плюс 22, түнде плюс 11, Ақтауда күндіз 0-ден 27, түнде 17 градус жоғары. Оңтүстікте күн құбылмалы, термометр бағаны Талдықорған мен Қонаевта күндіз 26, түнде Талдықорғанда 5, Қонаевта 9 градус жылы. Таразда түнде 8, күндіз 25 градусқа дейін көтерілсе, Қызылорда мен Түркістанда күндіз 28-26, түнде 13 градус жылыны көрсетеді. Шымкент пен Алматыда күн ала бұлтты, түнде 2 аймақта да 14-10 градус жылы, күндіз Шымкентте плюс 28, Алматыда 25 градус жылы болады. Астанада көшпелі бұлт шығады, ауа температурасы күндіз 16, түнде 9 градус жылыны көрсетеді. Назарларыңызға рахмет, Қазақстан телеарнасы қосулы болсын.